Баршаңызға сәлем достар. Сіздермен бірге үй жағдайында өте дәмді, жұмсақ лаваш әзірлейтін боламыз. Бізге керекті ұн, тұз, ыстық су, сұйық май. Ең алдымен ыстық суымызды құйып аламыз. Тұзымызды саламыз, сұйық майымызды құямыз. Қасықпен жақсылап араластырып аламыз. Суымыз ыстық болғандықтан. Араластырып ерітіп алдық, енді ұнымызды саламыз. Жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды илеп алдық осындай. Қамырымыздың жұмсақтығы осындай болуы керек. Енді июі қанғанша мешокқа салып қоямыз 10 минутқа. Дайын болды. Қамырымызды шығарып, бөліктерге бөлетін боламыз. Лаваш пісіретін ыдыстарыңызға қарай бөліктерге бөлсеңіздер болады. Осылай домалақтап алып, жұп-жұқа етіп қамырды жайып шығамыз. Өте жұқа болу керек. Көріп тұрғандарыңыздай астынан дастархан көрінуі керек. Енді табамызды қыздырып, үстінен саламыз қамырымызды. Орташа отта пісіреміз. Осылай ісінеді, бетін басып жібереміз. Барлық қамырды осылай пісіріп ала береміз. Барлық қамырды осылай пісіріп алдық. Міне жұмсақ болып тұр. Енді бұны бұдан да қатты жұмсақ қылу үшін бетіне су жағатын боламын. Себетін аппараттарыңыз болса, сепсеңіздер де болады. Он минутқа бетін жауып қоямын. Міне қараңыздар, қандай жұмсақ болған, өте дәмді. Енді бұдан кішкентай лаваш әзірлейтін боламын. Үйде кішкене салат бар тұғын, соны салып, үстінен қуырылған картошка салып, оның үстінен майонез құямын. Сіздер ішіне қалағандарыңыз салсаңыздар болады. Шағын осындай лаваш шығады. Өте жұмсақ. Егер үлкендеу лаваш істегілеріңіз келсе, қамырды үлкен қылып жаясыздар. Видеом ұнаса, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бастысы тіркеліп алыңыздар. Менің каналымда бұдан да басқа салат түрлері бар. Бұдан да басқа ерекше салат түрлерін салатын боламын. Мені таппай қалмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз.